Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осындай әдемі тартелетке дайындауды үйренеміз. Бізге қажет ингредиенттер: сары май, жұмыртқаның сарысы, крахмал, ванилин, разрыхитель, қант ұнтағы және осын жақсылап араластырып алып, сосын барып ұнды салып тесто жасаймыз. Осындай жұмсақ тесто дайындаймыз. Енді крем дайындаймыз. Ол үшін бізге сливки, қант ұнтағы, кремит те қажет болады. Ең алдымен сливкиді қоюланғанша миксердің көмегімен араластырып аламыз. Сосын креметте мен қант ұнтағын екеуін араластырамыз. Дайын болған соң екеуін қосып, қайтадан жақсылап араластырып аламыз.
Мінекей достар, біздің әдемі тарталеткелеріміз дайын болды. Сіздерге рецепт ұнаған болса, лайк басып комментарий жазып кетуді ұмытпаңыздар.